Көп тұтынсаң, көп төлейсің. Энергияны үнемдеу үшін осындай қағида басшылық қалынады. Энергетика және коммуналдық шаруашылық саласын жаңғырту жөніндегі ұлттық жоба жыл соңына дейін бекітіледі. Елдегі жылыту орталықтарының шамамен 70% ескірген, сондықтан ұлттық жоба осындай олқылықтарды қалпына келтіріп, тариф саясатын реттемек. Бізде сапшылдыққа бой алдырып жатамыз. Коммуналдық қызметте бізде бәріне бірдей ғой, тек қана біз на квадрат алаңына ғана қарай өзгереді да. Ол нәрсені мен дұрыс емес деп ойлаймын. Біздегі коммуналдық қызметтердің шетелмен салыстырмалы түрде арзан болуы, ол әлі де осы мемлекеттің қолдауында отырғанның арқасында. Оны да егер мемлекеттің қолдауынан шығарып тастайтын болса, коммуналдық қызмет 4-5 есе қымбаттап кетеді да.